Солтүстік Қазақстан облысында ауылдың денсаулық сақтау саласын жаңғырту атты ұлттық жобаның аясында 46 емдеу мекемесін салу жоспарланған. Оның 8-і былтыр салынған болса, биыл 38 емдеу мекемесінің құрылысы аяқталуы тиіс. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Құрылыс жұмыстары қашан аяқталады, оны аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы біліп қайтты. Дәргерлік амбулаторияның біреуі Прибрежная ауылында салынды. Бұл Петропавлдың жанындағы елді мекен медициналық нысанның құрылысына 450 миллион теңге жұмсалды. Енді дәргерлер науқастарды жаңа ғимаратта қабылдайды. Бұл нысанды жергілікті тұрғындар 7 жыл күтті. Өйткені бұрынғы фельдшерлік акушерлік пункт әбден ескірген, санитарлық талаптарға сай келмейтін, ал қазір бәрі жаңа. Тіс дәрігері, акушерлік, физиотерапевтік және зертханалық кабинеттер бар. Бұл нысан 5 ауылдың 5000 тұрғынына қызмет көрсетеді. Жалпы облыс ауылдарында ұлттық жоба аясында салынатын медициналық нысандардың сапасы қатаң бақылауда. Оның 8-і былтыр, ал қалғаны биыл тапсырылады. 46 ауылда 5 дәрігерлік амбулатория, 19 фельдшерлік, акушерлік және 23 медициналық пункт салынады. Қазір мердігер ұйымдармен келісім шарт жасалған. Құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады. Денсаулық сақтау басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, бұл ауылдағы алғашқы медициналық санитарлық көмектің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Нысандар барлық қызмет түрімен қамтылады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Солтүстік Қазақстан облысы, 24 KZ.